Қайырлы таң, тікелей эфирде жаңалықтар. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Қарғандыдан Алматыға аттанған ұшақ түнге таман шұғыл жағдайда Астана әуежайына қонды. Қазіргі уақытта жолаушылардың бір бөлігі таңғы рейспен Алматыға аттанып та кеткен. Бұл туралы әуежайдың анықтама бөлімі хабардар етті. Өзге жолаушылар да жолынан қалмай бүгін аттанады. Ал Air Astana компаниясына тиесілі Boeing 757 ұшағының аяқ асты бағытын өзгертіп, Астанаға аялдауына техникалық жағдай себеп болған. Шығыс Қазақстан облысының 9 елдімекенінде бірқатар үйлерді су алып, аулаларға жайылған 600-дей адам құтқарушылардың көмегімен қауіпсіз жерге шығарылып, уақытша баспанамен қамтылған. Үйіне су кіргендердің көпшілігі туысқандарын паналап отыр. Айта кетерлігі, медициналық көмекке жүгінгендер жоқ, өзге аудандарда да қауіп басым. Шыманайқа, Секисовка, Өскемен, Горная, Ульбинка, Северная тасжолдарының бойын судан арылту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ түнде көктайғаққа байланысты осы Шығыс Қазақстан облысында республикалық маңыздағы тасжолдар жабылды. Италияның Тибр өзеніндегі су қалыпты деңгейден 10 метрге асып кетті. Салдарынан жағалауға жақын жатқан Чивита Касселана елді мекенін су шайып кетті. Тасқын Рим қаласының көшелеріне де кіре бастаған, осыған байланысты шаһардың азаматтық қорғаныс қызметі жағалауға баруға тыйым салды. Билік қаланың ескі бөлігіндегі ежелгі нысандарға су тиме деп алаңдаулы. Әсіресе өзен ортасындағы Тиберин аралындағы ахуал нашар. Мұнда өзеннен аққан су тұрғын үйлердің табалдырығына тіреліп тұр. Мамандар егер өзен суының деңгейі 13 метрге көтерілсе, бірталай жерді су басатын айтып отыр. Өйткені дәл осындай жағдай 6 жыл бұрын болған. Айта кетейік, 1870 жылы Тибр өзенінің су қалыпты деңгейден 16 метрге асып кеткен. Ол кезде тасқын Римді толық шайып кеткен болатын. Алдағы 300 жыл ішінде табиғи апат қайталануы мүмкін дейді мамандар. Riferimento a quello a 500 anni. Табиғи апат әрбір 500 жыл сайын қайталануы мүмкін. Олай болған жағдайда қаланың ескі бөлігі толықтай су астында қалуы ғажап емес. Міне, қараңыз, Пантеон, Навона мен Дель Пополы алаңдарын су жаюы мүмкін. Сондықтан бұл бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Бейжің билігі шаһарда ауаның ластануына байланысты дабыл қағып отыр. Тіпті қаланың қоршаған ортаны қорғау қызметі дүйсенбіден бастап қауіптің сарғылт түсін жариялады. Ол наурыздың 26-сынан 28-сіне дейін сақталады. Осы аралықта қалада отшашу қолданып, ашық аспан астында түтін түтетуге болмайды. Сондай құм мен өзге де құрылыс заттарын тасымалдауға тыйым салынады. Ауаның ластануына әсер ететін құрылыс жұмыстары да тоқтатылады. Шаһар тұрғындарына осы күндері Елінше үйде болу ескертілді. Ашық аспан астында ұйымдастырылатын шараларда кейінге шегерілді. Мамандардың айтуынша, ауа құрамындағы улы заттар өкпені зақымдап, жүрек талмасына әкеліп соғуы мүмкін. Дертіне дауа іздеп оңтүстік Кореяға барған 7 жасар қазақстандық бүлдіршінге Сеул ауруханасында операция жасалды. Тағдыр тәлкегіне түскен Николай Классен бұл елдің ауруханасына ақпанның 23-сінде келген еді. Содан бері ем қабылдады, қазір жағдай біршама жақсарған. Ол Алматы облысының Талғар ауданының тұрғыны. Бірақ үйі 2015 жылы отқа оранды. Сол кезде денесінің 50% күйік шалған. Ата-анасының салғырттығынан медициналық ем алмаған, салдарынан бет терісі дұрыс бітпепті. Бір қолын қозғалта алмайды. Былтыр баланың ауыр халін көрген мейірімділік қорының директоры Аружан Сайын көпшіліктің қолдауымен балаға көмек берді. Астанада бірнеше операция жасатты, алайда теріні қалыпқа келтірудің жалғыз жолы жасанды тері жапсыру. Сөйтіп Николай Классен оңтүстік Кореяға жіберілді. Дәрігерлердің айтуынша операция сәтті өтті. Енді бүлдіршін емін Қазақстанда жалғастыра алады. Бүгінде Николай Классен, әпкесі Валентина екеуі Кавчег балалар үйінде тәрбиеленіп жатыр. Я не мог. Аузымды қимылдата алмайтын едім. Енді еркін ашып жабамын. Қолымда қозғалатын болды. Валяны қатты сағындым. Қазақстаннан келгенде Коляның аузы жөн жабылмайтын. Егі кеудесіне жабысқан болған күйіктен. Қазіргі жағдайы жақсы. Операциядан кейін операция жасалды. Мойны қазір қозғала алады.
бұрынғыдай емес аузын жауып, жақсы сөйлейді. Сонымен қатар қолында да тыртық болған, олардың бәрін жөндеп операция жасалды. Хабарымызды жалғастырамыз. Ақтөбе облысы Қобда ауданында талғамы биіктігінші шағын шеберханасын кеңейтіп, табысын арттырды. Ескі ғимаратты қайта жөндеп, қосымша жұмыс орындарын ашыпты. Ауыл кәсіпкеріне мемлекеттік бағдарламаның септігі тиіп, біраз жеңілдік алған. Бетіндегі ойуы мың құбылып тұратын үшді көрпені күнде көре бермейсіз. Барқыт пен мақпалдан тігілген құрақ көрпелер көздің жауын алады. Әр бұйымның талғаммен істелгені көрініп тұр. Кәсіпкер Разия Ғалиева 2013 жылы жеке кәсібін бастап, алдымен шағын шеберхан ашады. Еңбектенсе табысы молаятынын түсініп, ауылдағы ескі ғимаратты сатып алады. Получили 9 миллионов кредита. Нәтижелі еңбекпен қамту бағдарламасы бойынша 9 миллион теңге жеңілдетілген несие алдық. Ол ақшаға осы ғимаратты толықтай жаңғырттық. Кәсібіміз кеңейгеннен кейін қосымша жұмыс орындарын аштық. Қазір 6 тігінші бар. Олар еңбекпен қамту орталығы арқылы келді. Қазір жұмыстың қызған шағы, көктемдегі мейрамдарға арнайы костюм тіктіретіндер көп. Одан бөлек ұзатылған қыздың жүгіне тапсырыс мол. Кәсіпкер қажетті матаны оңтүстік өңірден әкеледі. Тапсырыс берушінің көңілінен шығатын сапалы бұйым жасауға тырысамыз дейді. Кәсіпкердің жеңілдетілген несие алу үшін аудандық кәсіпкерлер палатасы көп көмек көрсеткен. Кепілдеме құжаттарын дайындап, ісінің оңға басуын бақылап отырған. Жалпы өткен жылы ауданда 76 адам кәсіпкерлік негіздері курсын оқыған. Қаржы бірлестіктерінің басты талабы кепілдікке қоятын мүліктің болуы. Осы орайда кәсіпкерлер палатасы қаржы қорларына хат жолдап, жоба іске асу үшін барынша қолдау көрсетеміз. Биылғы жылдың жоспарын 110%-ға жеткізіп, артығымен орындаймыз деген ойымыз бар. 100 миллион теңге инвестиция жұмсалып, 13 кәсіпкерлік нысаны ашылады. Олардың көбі мал шаруашылығы және қызмет көрсету саласында іске асатын жобалар. Ауыл кәсіпкерлерін қолдау жұмыстары жалғасады. Биыл тағы 100 адам арнайы курс оқуға өтініш жазған. Ақсауле Байменшина, Болат Молдығалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Президенттің бес әлеуметтік бастамасы Қазақстан тұрғындарының өмірін жақсартады. Бұл Орталық Азия елдері бойынша неміс сарапшысы Гюнтер Кнабенің пікірі. Ол бұл бағдарламамен танысқан және қазақстандықтардың болашағы мен жарқын өмірі үшін аталған бастаманың маңызды екенін атап өтті. Қол жетімді ипотека беру арқылы жанияларды қолдау мемлекеттің дамуы мен оның тұрақтылығы жолында үлкен рөл атқарады деп есептеймін. Тағы бір маңызды бастама – салық жүктемесін азайту. Бұл да аз қамтылған отбасылардың айлығын көбейтіп, олардың өмір сүру деңгейін көтеруге мүмкіндік береді. Мен ойымша мұндай салық жүйесін енгізу әлеуметтік теңдіктің орнауына, халық бірлігін нығайтуға бағытталған маңызды қадам. Шығыс Қазақстан облысының Абай ауданында ардагерлер орталығы ашылды. Бұл ауыл ақсақалдарының көптен бергі арманы. Жаңа орталық кітапхана ішінде орналасқан. Мұнда кеңесі мүшелері елдегі өзекті тақырыптарды талқылап қана қоймай, жастарға патриоттық тәрбие беруді көздеп отыр. Әсіресе ұлттық салт-дәстүр мен құндылықтарды дәріптеу маңызды. Сонымен қатар аға буын өкілдері үшін компьютерлік сауаттылықтарын арттырып, интернеттің игілігін пайдалануға да бар жағдай жасалған. Ақсақалдар дәнірезі баталарын беріп жатыр. Рухани жаңғыру, осылардың бәрін насихаттау, мәңгілік ел болуды жастарда үміт насихат жүргізу біздің ақсақалдардың міндеті. Одан кейін бұл жерде әлгі жастар мен ардагерлердің шахматтан, дойбыдан сол жарыстар өтіп жатады. Ел танып, жер көріп, саяхаттау үшін өз отанымызда да демалыс аймақтары жетерлік. Табиғаты әсем, суы дертке шипа беретіні орындары да өзгенікінен кем түспейді. Ал алматылықтар мен осы әсем шаһарға саяхаттап барғандар табиғат ананың құшағында болып, өсімдіктердің хош иісіне шомалады.
Алматыдағы ботаникалық бақ мегаполистің көркін ашатын, қым қуыт тірліктен жан дүниен демалатын орын. Бір қарағанда темір қақпаның ар жағында орман ертегісі барына сенгін келмейді. 70 гектар жерді алып жатқан үлкен аумақта әлемнің әр түкпірінен түрлі өсімдіктер жиналған. Мұнда әрқашан тыныш, әрі жайлы, тіпті өзіңді ну орманда жүргендей сезінесің. Осының бәрі 80 жыл бойы бақты өсіріп баптаған ботаник ғалымдардың қажырлы еңбегі. Бұл жерде үш буын жұмыс істеп келеді. Осы бақ солардың еңбегінің нәтижесі. Бұл жұмыс тек ғалымдар мен бағбанға ғана керек емес. Ол алматылықтарға қала берді, бүкіл қазақстандықтарға керек. Мына өсімдіктер көшеде, әсіресе Алматыда көп өсетін өсімдіктер. 1993 жылы біз ботаникалық бақтағы 120 ағаш пен бұтаның 90-ы Алматы көшелерінде өскенін есептедік. Ботаникалық бақ қызметкерлерінің айтуынша, соңғы 5 жылда көптеген өзгерістер жасалған. Мемлекетпен инвесторлардың қатысуымен бақ аумағында жапон бағы, тас тарбағы және сәндік өсімдіктер телімі секілді экзотикалық өсімдіктер дүниесі пайда болды. Свежий воздух хорошо. Таза ауада жүрген жақсы. Ол жердегі аллея өте әдемі. Адам жүретін соқпағы да әдемі салынған. Тіпті тиін мен түлкіні де бағышынен кездестіруге болады дейді көргендер. Тағы да келеміз осында, мүмкін сол кезде көріп қалармыз. Бұл бақта тамашылап жүрген адам осында өсетін саналуан өсімдіктерді бірден байқай қоймайды. Негізінде бұл жерде өзіндік тарихы бар сирек кездесетін өсімдіктер мен ағаштардың топтамалары өседі. Коллекция Северной Америки. Солтүстік Американың топтамасы 5 гектар жерді алып жатыр. Шығыс Азияның, Жапония, Қытай, Кореяның өсімдіктер алқабы да бар. Бізде гинко билоба ағашы да өседі. Мен бұл ағашты 10 миллион жылдан кейін өз отанына қайта оралған ағаш деп таныстырамын. Өйткені ол бұрын осы жерде өскен. Өткен ғасырдың 40-шы жылдарына дейін гинко Жапония мен Қытайдың өсімдік мәдениетінде сақталған деп саналған. Будда шіркеуінің кіреберісіне отырғызылатын гинко гилоба ағашы шығыста жаңғыртудың және мәңгіліктің ағашы болып саналады. Сарапшылардың пікірінше өсімдіктер туралы ұзақ әңгімелеуге болады. Алайда мың рет айтқанша бір рет көрген жақсы емес пе? Сондықтан да ғалымдар мерекенің бір күнін тұмса табиғаттың құшағына арнаған жөн дейді. Дәурен Ақашұлы, Владимир Бовкис, Валентин Лобанов, Алматы, хабар 24. Ал солтүстік Қазақстан облысында қорықшылар қызыл кітапқа енген елік, марал, бұғы, дала доңыздарын қамқорлыққа алып, қыс бойы күтім көрсетеді. Олар түз тағыларын қолдан қоректендіріп, қандығол қаскөйлерден қорғайды. Жабайы жануарлардың жанашырлары мен аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы жүздесіп қайтқан еді. Ен даланың еркелері Константин Штайнкені дауысынан таныт. Елік, боғы, маралдар қамқор қорықшыға бауыр басып қалған. Өйткені ол жабайы аңдарға қару түгілі қолында көтермейді. Маленький олень, мы привезли его маленьким. Бұл кішкентай бұғымыз. Біз оны орманнан тауып алып, сүт беріп өсірдік. Анасы тастап кеткен, немесе браконьерлер атып алған. Степа деп ат қойдық. Өзіміз өсірген соң қатты жақсы көреміз. Бізбен ойнап, көліктерімізді сүзіп кетеді. Қызыл кітапқа енген еліктер қорықшылардың қамқорлығында. Олар аңдарға арнайы ас мәзірін құрып қойған. Түс тағыларына жем шөп, қайың жапырақтары мен тұз бор беріледі. Жабайы аңдар адамдардан қорықпайды. Үйреніп кеткендері соншалық, тіпті мына маралдар қолдан қоректенеді. Қорық қарамағында 1000-нан аса елік, бұғы, марал, дала доңызы бар. Жабайы жануарлардың жанашырлары күнінтіні көзілмейді. Өйткені табиғат тыныштығын сайын далада сауық құратын сұғанақтар бұзады. Месяц назад был случай у нас один. Бір ай бұрын бір жағдай болды. Салтатты браконьерлер бұғыны атып, қарағаш ауылына алып кеткен. Бірақ қылмыстың беті ашылған жоқ. Биылғы қыс аңдар үшін жайлы болды. Қарас десе де қорықшылар оларды күн жылығанша дейін күтіп қоректендіреді. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, хабар 24. Елордадағы сауда кешендерінің бірінде жер сағаты 2018 халықаралық экологиялық акциясы өтті. Жалпы бұл дүние жүзіндегі ең ауқымды шаралар қатарына жатады. 2007 жылдан бастап 11 жыл көлемінде наурыз айының соңғы сенбісінде Астана уақыты бойынша кешкі 8:30-да күллі әлем бойынша жарық пен тұрмыстық техникалар өшіріледі. Мысалы, осы акцияға биыл 2 миллиардтан астам адам қатысуға ниет білдіріпті. Бұл шара әлемдегі 175 мемлекеттің 7000 қаласында өтті.
өтті. Қазақстанның барлық аймақтарында оған қосылып, Алматыдағы Көктөбе телемұнарасы, Астанадағы Бейбітшілік пен Келісім сарайы секілді бірнеше ірі ғимараттардың жарығы сөндірілді. Үлкен ғимараттардың сыртқы светтерін жарығын сөндіре отырып, жалпы халыққа мынандай ұғым жеткізуіміз керек. Мынау светті өшірген кезде тек қана оны үнемдеу емес, жалпы экология мәселесіне көз аудару, назар аудару. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет.